2030 жылға қарай қант диабетіне шалдыққан науқастардың саны 693 миллионға жетеді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілдері осылай деп болжам жасады. Олардың сөзінше, диабет өлімге әкеп соқтыратын аурулардың ішінде әлем бойынша 8-ші орында. 2021 жылы 422 миллион адам диабетке душар болған. Бұл жер шары халқының 6%-на тең. Көп елде дертті емдеу тәжірибесі бірдей. Салауатты өмір салтын ұстану, қандағы глюкозаны бақылау, дәрі-дәрмек немесе инсулин терапиясы қолданылады. Ал дамыған елдер жасанды интеллектінің көмегіне сүйеніп, инновациялық технологияларды қолдану әдісі арқылы науқастардың өмір сүру сапасын жақсартуға талпынуда. Бірақ дертке шалдығушылық әлі де өзектілігін жоймай тұр, дейді сарапшылар.